Армысыздар, құрметті көрімен. Эфирде елдегі және әлемдік ареналардағы спорт жаңалықтарын назарларыңызға ұсынатын «Проспорт» бағдарламасы және мен Динара Кунафина. Қарашаның жартысы артта қалып, қытымыр қыс қылаң бере бастады. Ағылпа қар жауып, аязда жетті. Сәйкесінше қысқы спорт түрлеріне де жан біте бастады. Солардың бірі кёрлинг. Негізі бұл спорт түрінің дайындығы жыл бойы жүре береді. Ұлттық құрама спортшылары жазда арнайы базада, ал қыста мұз алаңында әзірліктерін пысықтайды. Бірақ биыл карантинге байланысты үзіліс әдеттегіден ұзағырақ болды. Спорттың бұл түрін біреулер мұздағы шахмат дейді, біреулер еркенің ермегі деп жатады. Анық-қанығын білу үшін арнайы Алматыға бардық. Өйткені кёрлинг бойынша орталық база осында орналасқан. Бірден айта кету керек, еркенің ермегі деуге келмейді. Біз ұлттық құрама спортшыларының дайындығын, яғни мұзға шықпай тұрып жасайтын әзірліктерін, жалпы физикалық жаттығуларын және көк айдында шеберлік шыңдағандарын көрдік. Өте күрделі және сол күрделілігімен қызықты. Қазақстанға бұл спорт түрі 2003 жылы келді. Ол кезде ұлттық құрама әлем бойынша 40-50 орындарда болатын. Ал қазір алдыңғы ондыққа кіреді. На сегодняшний день, ребята, молодежь. Қазақстанның жастар құрамасы қазір әлем бойынша үздік ондық қатарында. Соңғы дүниежүзілік додада 9-шы сатыға жайғастық. Ал Азия құрлығында алдыңғы бестіктеміз. Осы аралықта халықаралық дәрежедегі 12 спорт шеберін шығардық. Бұдан бөлік халықаралық деңгейдегі бапкерлер мен төрешілер дайындығы да бір жолға қойылды. Яғни Қазақстандағы кёрлингтің дамуы басқа спорт түрлерімен салыстырғанда аса қарқынды жүріп жатыр, және біз жеткен жетістікке тоқмейілсімейміз. Алда әлі талай биікті бағындыруымыз керек. Оның ең негізгісі олимпиада ойындары. Кёрлинг олимпиадалық спорт түрі. Қызығы сол, оның тарихы тым тереңде. Тіпті қысқы спорт түрлері арасындағы ең көнесі дегенде дерек бар. Оған дәлел 1924 жылдан бастап, яғни ең алғашқы қысқа олимпиададан бастап бағдарламасына ұсынылған. Ал ағы ойындар қатарына 1998 жылы қосылды. Қазақстанда ол бертінгелі пайда болғанын айттық қой. Соған қарамастан осы 17 жылдың ішінде отандық бағыт нық аяққа тұрып үлгірді дейді мамандар. Енді жерлестеріміз алдағы олимпиадада бағын сынап, тіпті жүлдеге де таласуға мүмкіндік жеткілікті екен. Мен олимпиада ойындарына қатысқым келеді, және де онда жүлделі орын алғым келеді. Мен Азия ойындарына қатыстым бір жыл бұрын. Ол Қытайда өткен болатын. Біз онда 9-шы орынды алдық. Сосын біз жастар ойынына қатыстық. Ол жерде біз 9-шы орын алдық. Бір қадам бізге жетпеді. Кёрлинг спорты еліміздің 10 өңірінде дамып жатыр. Яғни ішкі біріншілікте осынша команда бағын сынай. Бәсеке бар. Бәсеке бар жерде нәтижеде болатыны анық. Биыл қалыптасқан жағдайға байланысты жарыстар өтпей қалды. Бірақ физикалық және психологиялық бапта жоғалта қойған жоқпыз, дейді спортшылар. Олар санитарлық талаптарды қатаң сақтап, оқу жаттығу жиындарын ұйымдастырып тұрады. Бүгінге дейін осындай кешенді 4-5 әзірлік өткізіп үлгерген. Негізі біз таңда тренировка жасаймыз. 6-да 4 сағат болады. Осы соңғы кезде карантин біткелі бері бастадық. Аптасына 3 рет қойылды. Ал бұрында аптасына 1 рет болатын воскресенье күні. Ал қазір аптасына 3 рет жақсы. Ең біріншіден ақыл керек. Тактика дейді ғой. Тактика керек. Және қолдың да күш керек. Ол да бар, бірақ ең басы не ақыл керек. Кёрлинг жайлы өте қызық ойын. Ішіне кіріп кетсең, вообще шыға алмайсың. Казино сияқты да, кіріп кетсең, шыға алмайсың. Сондай. Қазір ұлттық құрама Түркияда өтетін әлем чемпионатына дайындалып жатыр. Байрақты бәсеке 90 айында болады. Және онда кёрлингтің аралас түрі бойынша жеңімпаздар анықталады. Алдағы олимпиаданың жолдамалары да сарапқа салынады. Ал қалған бағыттар бойынша, яғни ерлер, әйелдер, жастар, жасөспірімдер және мүмкіндігі шектеулі спортшылар арасындағы дүниежүзілік додалар коронавирустың ушығуына байланысты биыл өтпейді.
ВТБ Біріккен Лигасы 2008 жылы құрылған болатын. Шығыс Европадағы ең үздік клубтар сынға түсетін баскетбол бәсекесіне ел ордалық Астана 2011 жылдан бері қатысып келеді. Содан бері ел біріншілігінде 8 мәрте чемпион болып, Қазақстан кубығын 6 рет ұтқан Астана ВТБ Лигасында ширек финалдан әр асалмай келеді. Команда құрамы жаңа ойыншылар мен толыққан ұжымның биылғы мақсаты қандай? Жаттығу жұмыстары қалай жүруде? Бірге білейік. Астана баскетбол клубы ВТБ Біріккен Лигасында биылғы маусымда 6 ойын өткізіп үлгерді. Әзірге 2 жеңіспен турнир кестесінде 13 команданың арасында 9-ші орында тұр. Македониялық бапкер Эмил Райковичтің шәкірттері сырт алаңда Мәскеу облысының Химки клубынан басым түскенде сенсация деп бағаланды. Өйткені қарсыласы Еуролигада ойнап жүрген 18 мықтының бірі. Алайда одан кейін Елорда клубы өзімен деңгейлі Саратовтың автодорына есе жіберіп қойғаны жанкүйерлердің жанына батты. Бұған бас бапкердің өз айтар уәжі бар. Біз сырт алаңда лигадағы бюджеті жоғары клубтардың бірі Химкиді жеңдік. Бұл клубтың бюджеті 35 миллион евроны құрайды. Сондықтан ауыз толтырып айтатын нәтиже деуге болады. Ал одан соң Саратовта автодорға есе жіберуіміздің өзіндік себебі бар. Ойыншылар эмоцияға толы ойыннан кейін қалыпқа келіп үлгермеді. Сырт алаңда қатарынан 2 ойынды жеңу оңай емес. Қазан айында команда құрамына жаңадан 2 легионер келіп қосылды. Осыдан кейін бапкерлер штабы құрам толық жасақталып болғанын хабарлады. Аталған 2 ойыншының біреуі ұлттық баскетбол лигасында аз да болса өнер көрсетіп тәжірибе жинаған америкалық Дэйвин Марбл болса, екіншісі латвиялық Ояр Силинш. Олар мұнда біраз уақыт бұрын келген, ал қазір бейімделіп үлгерді. Біз алған 2 ойыншыда кез келген сәтте ойын тағдырын шешіп кететін деңгейі жоғары спортшылар. Командаға келе салып, 2 күннен кейін Химкимен кездесуде өздерінің әлеуеттерін байқатты. Астананың ВТБ Біріккен Лигасындағы әзірге ең жоғарғы көрсеткіші 6-шы орын. Команда бұл нәтижеге 2018 және 2019 жылғы маусымдарда қол жеткізді. Сол жылы Эмиль Райкович лигадағы маусымның үздік бапкері атанды. Астана клубы жалпы осы маусымда 15 ойында жеңіске жетті. Бұл да әзірге рекордтық көрсеткіш. Дегенмен елорда баскетболшыларының жүлделі орындардың біріне қол жеткізгенін көргіміз келетіні жасырын емес. Бас бапкердің айтуынша, әзірге ол жағы қиындау. Өйткені Астана лигадағы клубтардың біразымен бюджет жағынан бәсекелесе алмайды. Тек баскетболға арналған аренасы да жоқ. Мен биыл немесе келесі жылы деп айталмаймын. Жоғары жетістіктерге жету үшін қолдау қажет. Әсіресе қаржылай көмек болмай үлкен мақсаттарға жету қиын. Зенит, ЦСКА секілді командалармен терезесі тең өнер көрсету үшін солардың деңгейіндегі бюджет болу тиіс. Әйтпесе мүмкіндік аз. Одан кейін қалғаны уақыттың еншісінде. Одақ тұсында Әлжан Жармұхамедов, Валерий Тихоненко секілді баскетболшылар олимпиада чемпионы атанды. Ал Увайс Ақтаев Токио олимпиадасының күміс жүлдегері. Еуропаның 4 түркін чемпионы болған. Енді осы аңыз ойыншылардың ізін кім жалғастырады деген сұрақ кімді болмасын мазалайтын анық. Астана клубында легионерлерден бөлек жас ойыншылардың арасында әлеуеті жоғары деп кімдерді бағалауға болады? Бұл сауалды бас бапкерге қойып көргенбіз. Македониялық маман 3 ойыншының есімін атады. Аскар Майдекин, Руслан Айткали и Андрей Литвиненко. They are the future of this club. Асқар Майдекин, Руслан Айтқали, Андрей Литвиненко – бұл жігіттер қазақ баскетболының болашағы. Мен осында алғаш келгенде олар өте жас болатын. Тіпті ол кезде дұрыстап ойнайды алмайтын. Дегенмен уақыт өте келе өздерін жақсы қырынан көрсете білді. Асқарды мен Қазақстанның алдағы 10 жылдағы ең үздік ойыншысы болады деп ойлаймын. Айтқали мен Литвиненко да Астананың негізгі ойыншысына айналып, талай рет чемпион атанады деп сенемін. Әсіресе Райковичтің сеніміне ие болған 23 жастағы Жезқазған қаласының тумасы Асқар Майдекинге артылар жүктің жөні бөлік. Ол бұған дейін Атырау Барыстары командасында ойнап, 2018 жылы Астанаға ауысқан.
орталық шептегі әлеуеті зор ойыншы, қазірдің өзінде Қазақстан ұлттық құрамасының сапына ілігіп жүр. Асқар спорттағы жолы қалай басталғанын, болашақта қандай командада ойнағысы келетінін де айтып өтті. Баскетболмен начали играть, начал я со школьной скамьи. Баскетболмен оқушы кезімден айналыстым. Қалада баскетболдың өте көп секциясы болды. Баскетбол ойнау біздің қалада сәнге айналған спорт түрі. Алғашында басқада спорт түрлерін қатар алып жүрдім. Тек 10 сыныптан бастап ден қойып кірістім. Ал кәсіби команда құрамына Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін бірінші курсын бітірген жылы қабылдандым. Содан бері 5 жыл бойы ойнап келемін. Өзімді Қазақстаннан тыс сырт мемлекеттерде сынап көргім келеді. Кез келген шетелдік ұсынысты қарастыруға дайынмын. Былтыр Астананың ұзақ жылдар бойы капитаны болып келген Рустам Ерғали спорттық карьерасын аяқтады. Осы күні команданы алаңға капитан ретінде онымен аттас Рустам Мырзағалиев бастап шығып жүр. Как у всех, то есть у меня год прошел. Капитан болудың жауапкершілігі бәрінде бірдей болу ғой. Бейімделуге бір жыл уақыт кетті. Үйрене бастадым. Жауапкершілігі жоғары. Капитан ойыншылар мен баспапкердің арасындағы дәнекер адам. Одан бөлек басшылық пен ойыншылар арасында және шетелдік пен қазақстандық ойыншылардың арасында да жүгіріп жүресің. Бәрі бір-бірімен сөйлескісі келеді. Біреуі ағылшынша, біреуі орысша, енді біреуі қазақша сөйлейді. Соларға түсінбегендерін түсіндіріп отырасың. Ол жағынан мәселе жоқ. Капитан Рустам Мырзағалиев клубта 10-ші нөмірлі жейдемен өнер көрсетеді. Баскетболда сирек кездесетін бұл нөмірді таңдауының себебі футболға деген қызығушылығынан пайда болған екен. Аргентина мен Барселона құрамасының капитаны Лионель Мессиге еліктеп осы нөмірді иемденген көрінеді. Я люблю футбол. Я мен футболды жақсы көремін. Бала кезімде ұзақ уақыт футбол ойнадым. Мүмкін сондықтан да шығар, Лионель Месси секілді 10-ші нөмірлі жейдені таңдауым. Негізі баскетболда 10-ші нөмірмен ойнайтындар сирек. Сол себепті осы нөмірді таңдап алдым. Баскетболдағы еліміздің бас командасына артылар үміт көп. Ұлттық құраманың негізгі ойыншылары да осы команда сапында өнер көрсетеді. Алдағы уақытта Астана ВТБ біріккен лигасы мен құрлық додаларында оза шауып, ел мерейін асырады деп сенеміз. Ол нәзік жанды жаратылыс иесі болса да, пауэрлифтингтен 20 дүркін Қазақстан чемпионы. Паразия ойындарының қола жүлдегері, халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Тізе берсе бір басына жететін атақ таңқы аз емес. Біз сөз еткелі отырған Қайсар жан, қызылордалық Кабира Асқарова. Мүмкіндігім шектеулі деп мұқалмаған сыр сұлуының спорттағы қадамын бағамдаған тілшіміз тарқатып айтсын. Пауэрлифтинг білектілер мен жүректілердің спорты. Ондаған келіні шалқалай жатып көтеру сырттан тамашалағанға ғана оңай көрінер. Ал зілтемірдің астына жату тынымсыз еңбек пен шеберлікті талап етері анық. Кабира Асқарова бұл спортпен 2007 жылдан бері шұғылданып жүр. Оның нәзік қолдары сом темірге жанасқаннан ақ жігерленіп салатындай. Ол орнатқан Қазақстан рекорды осыған дәлел. Әрине, қыз балаға өте қиын. Көбінесе қыз балалар кетіп қалады бұл спорт түрінен. Өйткені өте қиын спорт түрі. Көп жаттығуды талап ететін спорт түрі. Кабираның спортқа деген құлшынысы болар, жаттығу залының табалдырығын аттағаннан кейін небәрі 6 айдың шамасында ел чемпионы атаныпты. Ең алғашқы жеңісім 2007 жылы Шымкент қаласында республикалық чемпионаттан 38 салмақпен 44 килограмм салмақ категорияға қатысып чемпион болып келдім. Және де мастер, Қазақстан мастер шеберлігін орындап келдім. Әуелде денсаулығын сауықтыруға сеп болар деп бастаған спорт бүгінде оның айнымас серігіне айналған. Штангымен алысқан 13 жылда 20 дүркін Қазақстан чемпионы атанды. Ел намысын халықаралық турнирлерде қорғап, тұғырдан көрінді. 2010 жылы Гуанчжоуда өткен паралимпиадалық Азия ойындарының қола жүлдегері. 2012 жылы Лондон параолимпиадасында 7-ші орын. 2013 жылы Куала-Лумпурда өткен Паразия чемпионатында күміс медальді қанағат тұтса, 2017 жылы Дубайдағы әлем кубогінде күміспен көптеліп көк туымызды желбіретті. Қазір жаттықтырушылық қызметті де қатар алып жүр.
қазіргі таңда өте көп көп мүмкіндігі шектеулі жандар. Соның ішінде жастары көп. Сол жастардың ата-анасымен де жұмыс істегім келеді. Оларға өзімнің басымнан өткен жағдайларымды, мысалға, осы спортқа қалай жеткен жетістіктерімді жеткізіп, мен олардың жа мүмкіндігі шектеу балаларын өстіп жігерлі болуына көмектескім келеді. Осы жетістікке қалай жетсем, менен де асып түссекен деген оймен жұмыс істеп отырмын спортшылармен. Кабираның да арманы барлық спортшылар секілді олимпиадада олжа салу. Ол осы жолда тер төге бермек. Қазір кезекті олимпиада жолдамасы үшін өтетін халықаралық жарыстарға дайындалып жүр. Олай болса, арманың аласармасын дейміз. Қазір атқа міну мәдениеті деген түсінік қалыптасты. Себебі жылқымалы тек көлік емес, сонымен қатар сауықтыру оңалту мақсатында да пайдаланылады. Ат спорты да дамып келеді. Елімізде көкпар, бәйге, теңгелу, қызғу секілді салт дәстүрге негізделген ұлттық ойындар да сайыс қатарын толықтырды. Ал әлемде конкур, атпен мәнерлеп жүру және үш сайыс атты ресми түрі кең тарады. Тіпті олимпиада бағдарламасында да жылқының қатысуымен өтетін бәсекелер бар. Яғни қазіргі таңда жануар мен адам қосылып жарысатын жалғызуда осы ат спорты. Олы сонысымен де қызық, әрі күрделісін. Өйткені шабандоз ең әуелі жылқының бабын табуы керек. Ал ат иесінің қимыл қозғалысынан ақ оның ойын айтқызбай түсінуі тиіс. Бүгінде жылқының қадір қасиеті жайлы аз айтылып жүрген жоқ. Қазір әлемде ат спорты кең тарады. Әрі ең бекзада сайыстың бірі. Яғни ат спорты адам мен жануар жұп болып қатысатын әлемдегі жалғыз жарыс саналады. Қазақ халқы төрт түліктің бірі деп қадір тұтқан жануардың адам ағзасына жағымды әсері көл көсір. Қазір ат міну мәдениеті қалыптасқаннан кейін бұл терапия деп жатыр ғой көбінесе, мысалы кішкене балаларды да әкеп жатыр атты да, жаңағы көп жүре алмайтын балаларды, тілі шықпаған балаларды атқа жайдақтай отырғызып атпен бірге. Сол енді ғылымдарды анықтаған шығар бұның. Атпен серуендеу толыққанды иппотерапия дейді дәрігерлер. Яғни жылқы міну жанға қуат, дертке дауа. Қазіргі медицинада жүйке жүйесінде ауытқушылығы бар науқастарды атқа отырғызу әдісімен емдейді. Жылқыдан бөлінген жылу ағзадағы қан айналымын жақсартады. Себебі аттың дене қызуы адам бойындағы температурадан 2 есе жоғары болатын көрінеді. Простатит дейді жаңағы қуық асты безінің қабынуы. Қазіргі кезде қуық асты безінің қабынуы рагы әсіресе 85% ер адамдарда республика әлем бойынша кездесетін патологиялардың бірі. Сонда жалпы қабынуы кезінде жайғана воспалениенің өзінде де содан кейін геморройды айтады. Көбінесе жаңағы гомеопаттар геморрой кезінде де тікшектің қабынуымен осы простатит кезінде атқа мінген өте тиімді дейді. Бірақ онда да дәрігердің рұқсатымен ғана, да ол жерде может онкологический болса ешқандай ат көмектеспейді оған. Қазіргі кезде елімізде ұлттық ат спорты ойындары қалыптасты. Ал әлемде конкур, атпен мәнерлеп жүру және үш сайыс атты ресми түрі бар. Ат үйретудегі ең озығы ол жылқыны билетіп түрлі қимылдарын паш ету. Сондықтан бұл сайысқа тұқымы бөлек ерекше сымбатты аттар таңдап алынады. Ақылды әрі кірпия жануардың бабын табу оңай емес. Шабандоз бен жылқы арасында өзара тіл табысу деген болады. Яғни ат пен адам бір-бірін айтқызбай түсінуі тиіс. Аттың үстінде еркін сезініп, мысалы не қылмай, андай қобалжымай аттың үстінде тізгінді мықты ұстап, тақымыңды мықты қысып тақымда отыру керек. Атқа сол кезде атта сенің өзіңді еркін сезінгеніңді атта біліп жылқы солай үйреніп кетесің атпенен. Ұрған кезде ол өзін қолай сезіну мүмкін, мысалы қорқып шауып келе жатқан кезде мысалы басқа жаққа бұрылып кетуі мүмкін. Атты өзіңе бағындыра білу керек, атпен тіл табыса білу керек, атты сезіне білу керек қой үстінде отқан кезде. Сәндік жүріспен конкурға мінетін жылқыны күтіп баптаудың өзіндік технологиясы бар. Әр ат күніне 7 келі шөп жейді, 3 уақыт жемде беріледі. Ал дәрумен ол шабандоздың еркіндегі іс. Аттың сыры иесіне мәлім. Қазір еліміздегі сәндік мақсаттағы жылқылар негізінен Нидерланд, Англия, Германия және Даниядан әкелінеді. Олардың құны да қымбат. Асыл тұқымды аттар арнайы дайындалады. 1 жасынан бастап секіруге үйретіледі. Ал өзіміздің қазақ тұқымды жылқылар сәндікке емес, бәйге, көкпар секілді сайыстарға бейімделген. Себебі тау таста, құбылмалы, қатаң ауа райында өсетін жануар өте төзімді келеді.
сондықтан қазақаттар аударыспақ пен көкпардың сәнін келтіреді. Жылқы текті жануар. Оның қадыр қасиетін бүгінгі ұрпақ та біледі. Жастайынан жылқы мінген жеткіншек батыл әрі шымыр болып өседі. Атпен серуен ас қорыту жұмысын жақсартып, артық салмақтан арылуға септеседі. Ең бастысы, атқа мінгенде жан дүниең тазарып, керемет ләззат аласың. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Алтын уақыттарыңызды бөліп қарағандарыңызға рахмет. Келесіде кездескенше, аман, сау болыңыздар.